Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін 8-ші сынып алгебра пәні бойынша квадрат теңдеулерге келтірілетін мәтінді есептерге есептер шығарып үйренетін боламыз. Рационал теңдеулер сияқты басқа да көп деген есептер квадрат теңдеулер көмегімен шешіледі. Енді осындай есептерге бірнеше мысал қарастырайық балалар. Бірінші мысал мына жерде екі таңбалы санның ондық разрядындағы цифр 10 бірлігінен 2-ге артық. Егер осы санды өзінің цифрларының қосындысына көбейтсек, онда ол 900-ге тең болады. Осы екі таңбалы санды табу керек. Бізде екі таңбалы сан белгісіз. Ол екі таңбалы сан деген сөз екі цифрдан тұрады балалар, дұрыс па? Біз соның цифрларын табуымыз керек. Ары қарай сол санды құрастыра саламыз. Ал екі таңбалы сан бізде x, y деп алады. Бұл жердегі 10x қосылған y дейді. Яғни x-тің орнына бір цифр болуы мүмкін ғой, енді 1-ден 9-ға дейін, дұрыс па? 0 бола алмайды. Сол кезде, мысалы үшін x-тің орнына 2 болсын, 2-ге 10-ды көбейтсек 20, ал y-тің орнына бір цифр қойылады, кез келген 1-ден 9-ға. Сол кезде 21, қосқан кезде 21, ол 2 таңбалы, 7 болуы мүмкін, y-тің орнында 27, оның жалпы формуласы бізде. 2 таңбалы, алдымен есептің математикалық моделін құрамыз. X, Y дегеніз ол 10X плюс Y бізге қажет екі таңбалы сан болсын. Мұндағы X және Y ол цифрлар. Онда X тең болады Y плюс 2-ге. Сонда 10X плюс Y-тің көбейтіндісі, X плюс Y-тің көбейтіндісі 900-ге тең болады. Мұнда Y-тен X минус 2 болғандықтан, осы жердегі X минус 2-ні жақшаның ішінде тұрған Y-тің орнына қоямыз мына жерге. На жерге қоямыз x минус 2-ні. Сол кезде 10x-ға 1x қосса 11x минус 2. На жерге де қоямыз x минус 2-ні. X-ға x қосса 2x минус 2 болады. Енді осы жақшаларды ашқан кезде бір-біріне көбейтіп, мынандай квадрат теңдеу шығады. 11x квадрат минус 13x минус 448 тең 0 деген квадрат теңдеу шығады. Бұны біз дискриминант арқылы шығарамыз. Бірінші дискриминантын шығарсақ, 19881 шығады. Ал 19881-ден түбірден 141 шығады. Енді түбірлерін табатын болсақ, x бірінші түбір 7-ге тең, ал x екінші түбір минус 22-ден 128-ге тең. Ал бізде екі таңбалы сан болғандықтан ол минус санды қабылдамайды. Мынау минус деген бұл бөгде түбір деп аталады. Бұны біз қарастырмаймыз. 7-ні ғана аламыз. Сонда x-тің орнына 7-ні қоямыз мына жердегі. Мына жерде x-тің орнына 7-ні қойып, y-ті табуымыз керек. Сонда y-іміз бізде 5-ке тең болады. Сонда x 7-ге y 5-ке тең болса, мына бастапқы біз формула не қылдық қой? Екі таңбалы сан. Осы жердегі x-тің орнына 7-ні қойсақ, 7-ге 10-ды көбейтсек 70, оған 5-ті қоссақ 75 шығады екен. Сонда ізделініп жатқан санымыз 75-ке тең балалар. Түсіндік па? Енді келесі үшінші мысалға өтейік. Бірінші жұмысшы 60 тетікті екіншісіне қарағанда 3 сағат ерте жасап бітіреді. Егер екеуі бірігіп 30 тетікті 1 сағатта жасайтыны белгілі болса дейді, онда екінші жұмысшы 90 тетікті неше сағатта жасап бітіреді дейді. Бұл жерде есептің шарты бойынша математикалық модель құруымыз керек. Яғни теңдеу құруымыз керек. Рационал теңдеуі. Есептің шарты бойынша бірінші жұмысшы 60 тетікті 3 екіншісіне қарағанда 3 сағат ерте жасап бітіреді дейді. Ол екеуі де белгісіз қанша жұмыс өнімділікпен істеп жатқан, дұрыс па? Сол үшін 60-ты x-ға бөлеміз және екінші жұмысшы 3 сағат ерте бітіріп шығады деп, бізде 60-ты енді x плюс 3-ке бөлеміз. Енді осы екеуі бірігіп осынша уақыт кетсе жұмысқа, ол екеуі бірігіп 30 тетік шығарады. Олай болса x-тан 60 қосылған x плюс 3-тен 60 тең болады қосындысы 30-ға. Енді бұл мына жерде 60, 30 деген сандардан құтылу үшін осы үшеуін де бөлшектің оң жақ және сол жақ бөлігін де 30-дан 1-ге көбейтіп жібереміз жеке-жеке. Сол кезде мына қысқарып кетеді да нәтижесінде мынандай теңдеу алынады. X-тан 2 плюс X плюс 3-тен 2 тең болады 1-ге. Енді ортақ бөлім беріп бөлшектің бөлімінен құтыламыз. Сол кезде квадрат теңдеу шығады. X квадрат минус X минус 6 тең 0 деген. Ал бұл квадрат теңдеуіміздің түбірлері 3 және минус 2. Жаңа айттығы минус 2 ол минус болғандықтан бөгде түбір деп аталады. Оны біз қарастырмаймыз. Сонда x-іміз 3-ке тең. Бұл жерде x дегеніміз бізде
мына бастапқы белгіленген жер бар ғой, 60-ты x-қа бөлген жерде. Сол жерге қоямыз. Сонда 60-ты 3-ке бөлсек, бізде 20 тетік. Яғни 1 сағатта 20 тетік жасайды екен бірінші жұмысшы. Ал екінші жұмысшы 1 сағатта бірінші жұмысшы 20 тетік жасаса, ал екінші жұмысшы 10 тетік жасайды. 30-дан 20-ны азайтамыз, сонда 10 тетік шығады. Олай болса, екінші жұмысшы 90 тетікті 9 сағатта жасап бітіреді. Ол 1 сағатта екінші жұмысшы 10 тетік шығарса, бізде сұрақты айтып тұр. Екінші жұмысшы 90 тетікті неше сағатта жасап болады дейді. Олай болса, 90-ды 10-ға бөлеміз, жауап 9 сағат шығады екен балалар. Яғни мәтін есептерді осылай математикалық моделін құрып, біз квадрат теңдеуге келтіріп шығарады екенбіз балалар. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Егер видео ұнаса, лайк басып, пікір жазып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Сау болыңыздар.